14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бала бақшадағы тәрбиенің ерекшеліктері, тіс сарғаюының алдын алу жолдары. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыр еті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда, өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Мұхтар. Ел ішінде жиі кездесетін есім, арабтың мұхтар деген сөзінен шыққан. Таңдаулы, сыйлы, еркін, құрметті деген мағынаны береді. Тұран топырағына ислам діні кеңінен қанат жайған тұстан бастап, ел ішіне есім ретінде енген сөз. Жаңа туған сәбиге сыйлы қадірлі болсын деген ниетпен қойылады. Қазақ халқы осы есіммен аттас ұлы перзенттерінің құрметіне де балаларына мұхтар есімін беріп жатады. Мұхтар қазақ халқына аса қастерлі есімдер қатарынан саналады. Осы есімдерді емденген алаш азаматтары халқына өлшеусіз қызмет еткен. Мысалы, Мұхтар Әуезов, жазушы, драматург, қоғам қайраткері. Мұхтар Мағуин, жазушы, ұлт зиялысы. Динара. Сөз негізі динар. Араб еліндегі орта ғасырлық алтын ақша. Құндылығы өте жоғары болған қыз бала есімі. Ата-ана баласын сүйетінін жақсы көріп, қаншалықты қымбат, бағалы екенін білдіру үшін атын динара деп қоятын болған. Дархан. Бұл есім қазақ тілінде кеңпейіл жомарт деген мағынаны береді. Ал Тархан сөзі түркі тілінде хан сарайындағы сыйлы қызметкер деген мағынаны береді. Тархандар хан қабылдауына емін еркін кіріп шығу құрметін еленген. Тархандар хан тарапынан 9 мәрте кешірімге ие бола алады, және бұл құқық олардың 9-шы ұрпағына дейін сақталатын болған. Сондай-ақ, Дархан сөзі моғол тілінде «ұста» дегенді білдіреді. Моғолияда үлкендігі жағынан 3-ші орын алатын қала мен аймақ та Дархан деп аталады. Балабақша бұл балдырғандардың ойын дамытуға, оқуға құлшынысын арттыруға, мінез құлқының көпшілік ортада ұстай білуге, әдептілікке, адамгершілікке баулыйды. Сонымен қатар жас өспірімдердің қабілет дарынының дамып, жан-жақты жетілуіне тікелей ықпал ететін әлеуметтік орта. Балабақшадағы тәрбие неден басталады? Балабақшадағы тәрбие ең алдымен негізі отбасынан басталады. Барлық тәрбие отбасынан, отбасында жаңа көрген тәрбиесін балабақшаға алып келеді бала. Біз сол отбасында ата-анамен бірге отырып, баланы ары қарай тәрбиелеуге тырысамыз. Балабақшадағы тәрбиенің ерекшелігі қандай? Балабақшадағы тәрбиенің ең ерекшелігі ойын түрінде. Бала негізі ойыны қанбаған баланың болашақта сабақ оқуға ынтасы болмайды деп жатады. Сол рас нәрсе. Балабақшада әрбір сабақ тек қана ойын арқылы жүзеге асады. Біз бір сабақты өткен сайын оған әртүрлі дидактикалық ойын, стол үсті ойындары, жаңағы қимылды ойындар арқылы баланы тәрбиелейміз. Ойын арқылы санасына сол сабақты сіңіруге тырысамыз. Ойын болмаса бала сабақты қабылдамайды. Бала тәрбиесіндегі ойындардың рөлі қандай? Ойындардың рөлі бала тәрбиесінде ең бірінші орын алады. Ойыны қану керек баланың. Сабақ оқудан дегенмен де 6-7 жастағы біздің тобымыздағы балалар, 5-6 жастағы балалар. Оларға жаңағы далада, топтың ішінде ойын өте маңызды рөл атқарады баланың өмірінде. Ойынсыз бала қабылдамайды ешқандай сабақты. Мысалға біз қарапайым жан-жануар түсіндіретін болсақ, мысалға айтамыз, сиырдың төлі бұзау. Ауызша айтып қойсақ, ол есінде қалмауы мүмкін. Мысалы, көбінде қаланың балалары түсінбейді ғой жануарларын, дала жануарын. Сол үшін біз, мысалға, суреттер арқылы, ойын арқылы өздері сол рөлге кіріп,
сол ойынды ойнап, сосын барып сабақты қабылдайды. Сюжетті рөлді ойын бар, шаштараз, тігінші ойын ойнағанда бізде қуыршақтарды бала өзі киіндіріп, киімдерін ұлдың қыздың киімін ажыратып үйренеді. Өзінде болашақта жаңа киіну мәнерін түсінеді қыз бала, ұл бала. Қыз бала мен ұл баланың арасындағы жаңағы арақашықтықты сақтай отырады ойын барысында. Мысалға тігінші ойын бізде көбінде сюжетті рөлдік. Шаштараз ойынның мәні қыз бала өзінің шашын жинап, өз-өзіне құпты қарап, айнаға қарап өзін жинақ ұстауға тырысады. Қимылды ойындар ойнату арқылы біз балаға шапшаңдыққа, жылдамдыққа үйретеміз. Мысалға жаңағы дәрігер ойын ойнағанда біз кішігірім дәрілерді үлкендердің рұқсатын ұстауға болмайды. Оны қай жерден алады, қандай дәрі кішкеше жаңа қысқаша айтып кетеміз. Бала соны ойын арқылы есінде сақтайды. Жаңа мысалы дәрінің ережесін, артық дәріні ұстамауға, оны аузына салмауға үйренеді. Одан кейін жаңағы магазин, жаңа әмбебап дүкені дейміз, әмбебап дүкені сюжетті рөл. Ол кезде ыдыстардың түрінен қыз балалар анасына көмектесуге, ол балалар әкесіне жаңа үй тіршілігінде қамқор болуға көп әсері мол, өте жоғары. Бала естігенін айтады, көргенін істеді деп қазақ халқы бекер айтпаған. Мектеп жасына дейінгі балаларды адамгершілікке тәрбиелеудің маңызы зор. Кішкентай сәбилеріміз ата-анасының, тәрбиешісінің, достарының мінезінен, жүріс-тұрысынан, сөйлеген сөзінен, істеген ісінен үлгі алуға тырысады. Бала бойындағы адамгершілік қасиеттерді ойын, салт-дәстүр, мақал-мәтелдер, ертегілер, жұмбақтар, айтыс өлеңдер арқылы сіңіру ата-ана мен тәрбиешілердің басты міндеті. Бала тәрбиелеуде қандай әдістерді қолданасыздар? Қазіргі балабақшада әр баланың алдында өзінің жаңағы жеке оқу құралы бар, өзінің жеке жаңағы берілетін тапсырмалары бар. Жаңағы көптеген оқу қызметтер қосылған. Мысалға, экология, табиғатты қорғау, жаратылыстану, бөлме өсімдіктерінің, олардың адамға тигізер пайдасы туралы, жеке-жеке анық-анық бөлме өсімдіктер туралы қазір дайын кітаптар өте мол. Соған байланысты балалар, мысалы, топтағы гүлдер мен кітаптағы гүлді салыстыру арқылы, жаңа сол гүлдің пайдасы туралы біледі. Алдында дайын кітабымен, соған да байланысты шығар, жеке-жеке кітап болғандықтан тез қабылдайды. Бала суретсіз іштеген қабылдамайды ғой. Драма, оқу қызметі қосылды, балаларға театр түрлерін үйретеміз. Театрда қандай қойылымдар қойылатын, әр әртістің, әр сахнаның атын, бұрынғы кезде олар айтылмаушы еді ғой, үстіртін айтып кететін. Қазіргі кезде астарлап мән мағынасын кітапта жазылған, соған байланысты ерекшелігі сол бұрынғы тәрбиемен. Қазір көрнекілік көп өте балаға деген. Бала қызығатын нәрсе өте көп. Бала бақшаға барған баланың өзге балалардан ерекшелігі қандай? Бала толық әріптердің бәрін оқып шығады бала бақшадан. Әріптермен танысып, 4-5 буынға дейін сөздерді құрап оқиды. Мектепке барғанда көп балабақша балаларына рахмет айтып жатады. Қиналмаймыз бұл баламен. Жазу да жақсы, жаңағы оқу мәнері де қазір минутқа оқу деген бар ғой. Ал балабақшадан кеткен бала 10-15 сөзді жаңағы еркін оқи алады. Мектепке барғанда мектеп мұғаліміне де жеңіл. Балабақшаға бармаған бала мен балабақшаға барған баланың арасы енді жер мен көктей. Айырмашылық өте көп деп мектеп мұғалімдері, қасымызда мектеп бар ғой, сол кісілер айтып жатады. Тістің сарғаю себептері қандай? Мысалы, бірінші слой эмаль, ол прозрачный. Мөлдір ғой. А екінші слой, мысалы, цвет береді. Сол дентин, екінші слой. Сол дентиннен көбінесе мына сарғаяды тістер. А дентин сарғайған себебі, мысалы, тоже мына тамақ ішеді, неше түрлі витамин жейді, неше түрлі консерванттар бар тоже содан да. Судан көбінесе тоже сарғаяды. И мына жас келгенде тоже мысалы тістер сарғаяды. Тісті ағартудағы халық емдеу тәсілінің бірі ас содасы. Тіс тазалығышты содаға батырып, тісті ысқалап жуады. Аздап тіс пастасын қосуға да болады. Бұл әдісті аптасына бірақ рет қолданып тұру жеткілікті. Сонымен қатар, құлпынай мен бүлдіргенді көбірек жеген пайдалы.
Оның құрамындағы қышқылдар мен глюкозаның тіс ағартатын қасиеттері бар. Бұл жемістерді жеп, шырынын ауызда ұстап тұрып, соңынан ауызды жылы сумен шайқап тастау керек. Тағы бір тәсілі, ас тұзын кішкентай ғана дәкеге орап, жылы суға батырып, сонымен тісті сықалап сүртуге болады. Тіс иегі қанауының алдын алу үшін не істеу керек? Қызыл иектің қанауы бойынша, мысалы, неше түрлі мына медикаментозный дейдіміз ғой. Медикаментозный способтар бар, содан кейін мына механический способтар бар. Мына тастарды мысалы, тістің тасын тазалап, мына ультразвуковой аппараттар бар неше түрлі. Сонымен тазалаймыз, содан кейін укол жасаймыз, витамин жасаймыз. Содан кейін мына үйді мысалы шөптермен шайқауға болады. Тұзбен шайқауға болады. Қазір неше түрлі мына аптектерде сатады. Бір шай қасық ұсақ тұзбен бір шай қасық балды араластырып, тісіңізді жусаңыз, қызыл иек ісігін емдеп, ауыздан шығатын жағымсыз есті кетіреді. Сонымен қатар, тісті ағартады да. Бұл қоспамен тісіңізді аптасына бір-екі рет жусаңыз жеткілікті. Тәтті жеудің тәртібі қандай? Мысалы, тәтті жеген тоже керек ол, мысалы, глюкоза организмге керек. Бірақ та тәтті жегенде, мысалы, таңертеңгі ас, үсті ас, кешке, мысалы, ұжын жесе, ол, мысалы, мына, қазақшам, мына, үш немене де, мысалы, перерыв тәтті жеуге болмайды. Енді завтракпен ішуге болады, тәтті жеуге болады, обедпен де ішуге болады, ұжын да ішуге болады. Бірақ та мына перерывтарда, мына, завтракпен обедтің арасында, потом обедтің ұжын арасында жеуге болмайды, өйткені мына, мысалы, адамдар тәттін жейді де, тісін шайқамай жүре береді. Ол мына фиссураның ішінде бәрі қалып қалады. И содан кейін мына кислотаны жей бастайды. Кислота эмаль жей бастайды. Тәттін жеуге болады, но бірақ та перерыв нельзя. Тіс күтіміне байланысты не айтасыз? Гигиена, тістерінің гигиенасы енді мына щеткамен паста ғой, мысалы. Неше түрлі мына ополаскивательдер қазір рекламада жүріп жатыр, жарнамада. Олар енді мысалы 80-90% бәрі спирт ішінде. Енді қолдануға енді әр адамның өзі біледі. Мен мысалы өз пациенттеріме айтам, жай шөп түрмен шайқаңыздар. Ромашка, зверобой, шалфей неше түрлі, осы натуральный нәрсе. Сол щетканы мысалы үш айда бір ауыстыру керек. Пастаны тоже жарты жылда маркасын ауыстырып отыру керек, өйткені микрофлора, ауыздың микрофлорасы үйреніп алады, уже сонда эффект болмайды. И мысалы содан кейін тістерді енді әр нәрсе жұмыс істеу керек қой, әр орган мысалы қол болса, аяқ болса, көз болса, тістерді сол жұмыс істеу керек. Жұмсақ тамақ жеуге болмайды. Основном твердый джигурек, твердый морковь, твердый яблоки, парадонт, тренировка джасаугурек, содаги мусала, на сютвенем дире молочные продукты, кальций, тхаймак, творог мусала, сют шуга волат, казер мина каламдарай тотор, где-то 5-6 жасқа дейін только мына казеин, сүттің ішіндегі казеин кальцийға айналысады, сол только мына детский возрастта. А мысалы үлкен адамдарға уже шуга қажеті жоқ деп айтып отыр. Оны тоже енді спорный вопрос деп айтып отырмыз ғой. Жылына 2 рет стоматологқа бару керек, консультацияға, жай осмотрға. Хотя бы жылына хотя бы 2 рет болса. Врачтар айтады, тістер тазалау керек па, тас бар ма, жоқ па деген сияқты, налет бар ма, жоқ па деген сияқты. Рекомендация береді неше түрлі. Мисуак, бұл құралды қолдану арқылы тісті тамақ қалдықтарынан тазалаумен қатар, тістерді тіс жиегінен қорғай аламыз. Оның құрамында көптеген пайдалы элементтер бар. Тісті тастардан сақтап, табиғи емалін ағартады. Кариесті болдырмайды, пайда болған тіс тастарын жойып, тіс ауруларының алдын алады. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген үміттеміз. Келесі бағдарламада жүздескенше.
Thank you.